Мөлдір? Мөлдір емес. О, бізде салтанат. Салтанат, қалайсыз? Қалыңыз қалай? Жақсы. Барлығы дұрыс па? Иә, бағана Аселяның темасынан кейін кішкене не қалдым, толық қалдым. Барлығы есіме түсіп. Қатты жыладыңыз. Көрдік, байқадық. Иә, маған нес, ажасқан баласы бар, жетім қалды деген зат деген жоқ. Просто мен өзімнің айтып тұрған енді жігіт қыздардың әйелдердің өздері виноват деп. Мен өзім есіме түсіп кетті қала қиналғаным. Бір баламен жұмыс істеп. Үй таппайсында сол кезде есіме кетті сол жайға. Оның барлығы түсінікті, көрдік, байқадық, бірақ салтанат, не үшін сіз дәл қазір ортаға шықтыңыз? Қалай ойлайсыз? Үміткермен сөйлескен үшін. Мойындайсыз. Бірақ сіз білесіз, иә? Жобаның ережесі бойынша ешкіммен сөйлесуге болмайды, тек қана осы жерде танысасыздар. Мен егер перепискада барлығы бар, мен ештеңе өшірген жоқпын. Барлығына сразу звандаған кезде, жазған кезде мен айттым, эфирден тыс ешкіммен кездесе алмаймын, сөйлесе алмаймын, тек қана эфирге келіңіз дедім. Номер жібергем бірінші смс-қарында. Қосылайықтын. Қазір менде де көп смс-хаттар бар, қазір өз телефонымнан да оқып бере жатармыз, экранға да шығарамыз, бірақ бұл жерде негізгі ой мүлдем басқа, өйткені сіз алдын ала сөйлестіңіз. Сөйлесіп қана қоймай, үміткерге өзіңіздің шешіміңізді былай айттыңыз. Мен үміткер қабылдаймын, иә, сіз келесіз. Сізбен максимум бір мәрте кездесеміз, одан кейін мен сізді қайтарам депсіз. Оны мен өз... Ол адам бізге хабарласты, әйтпесе біз қайдан білетін едіге. Мен сіздердің жобаларыңызға сенбеймін, өйткені сіздердің қатысушыларыңыз міне маған осындай жауап қайтарып отыр. Сонда үміткерлер алдын ала егер оны қайтаратынын білсе, не үшін бағдарламаға бару керек деген сұрақты біздің үміткерлермен айналысатын редакторға қойды. Және сіздердің сөйлескендеріңіз де бар бізде, тіпті аудио бар, жазбалар бар қазір бізге редакцияға келген. Жазбаны көрсетейік. Көріп тұрғандарыңыздай. Салтанатқа барайын деп едім, үміткер болып. Біздің редактор жазады, қазір Алматыдасыз ба? Салтанатпен сөйлестім жаңа, WhatsApp-пен ол айтты, бір кездесеміз де, сосын ертең эфирге келген соң қайтарып жіберемін. Сонда бұл шын эфир ма, бір кездесуден адам қалай ашылады? Жоқ, талдықорғандамын қазір. Біздің редактор түсінбегеннен сұрайды, не болды, қалай болды? Салтанат біледі жаңа, WhatsApp-пен танысып сөйлестік Салтанатпен. Келесі. Жасыңыз нешеде, сонда Салтанат ханымды танисыз ба? Ертең Салтанатпен сөйлесіп осы мәселені шешсеңіздер. Я танимын Салтанатты, жасым 30-да. Қайдан танисыз? Салтанатқа барайын деп жүрмін. Ол жаңа WhatsApp-пен сөйлескенде сразу айтты. Бір кездесеміз, сосын ертең эфирде қайтарып жіберемін деді. Осындай сөз айтқан соң қалай барамын енді үміткер болып? Эфир шын ба? Осылай айтып отырса, үміткер басқа үміткерлер қалай келеді? Сонда бір кездеседі де, ертең эфирге келген соң қайтарып жібереді де. Осы дұрыс па? Салтанат Қапшағай қаласының болады, сол жақтан танысқан біз қазір Салтанат Алматыға кетіп қалды дейді. Жазба осындай. Мен ол жігітті танымаймын. Тек қана мен ол жігітпен танысқан жоқпын. Өйткені Қапшағайда мен 4-ші класса оқып көшіп кеткем. Одан кейін қанша туысқандар барсақ, мен ешкіммен танысқан жоқпын. Ал біріншіден. Ал неден? Мен просто өзім асығыс сұрасап қойдым. Маған көп адамдар жазады. И барлығы айтады, эфирден тыс кездесейікші, танысайықшы дейді. Мен айтамын барлығына, мен таныса алмаймын, мен жобаға келген себебім сол, сырттан таппаған үшін жобаға келіп отырмын деп. Потом мен өзім андай асыға беремін, алдын ала көргім келіп, кім келеді екен көргім келді, суретіңді жіберіңізші дедім. Суретін жіберді. Онда бізде шымылдық не үшін тұр? Егер сіз суретін алдын ала алдыртатын болсаңыз. Сол мен өзім соны дұрыс істеген жоқпын. Суретін алдым, потом сразу айттым, ренжімеңіз, мен ойымда жігіт басқа, и сіз егер келіп жатсаңыз, сізді ренжітпей бір встречаға шығамын, но мен сізбен дальше сөйлесе алмаймын деп айттым. Қызық екен. Бірақ мен ол жігітпен таныспағам, сыртта кездескен жоқпын. Таныспаған болған күннің өзінде WhatsApp желісі арқылы сөйлестіңіздер.
фото суретін алдыңыз. Ол деген кішігірім таныстық қой. Я мен еще жазба десем де жаза бердім. Егер сіз сыртта да өзіңіз ер азаматтармен танысып, білісіп, сурет алмасу мүмкіндігі сізде болса, онда не үшін осы жерде шымылдықтың ашылғанын, жабылғанын күтіп, үміткер қабылдауды қалайсыз? Мен просто сол кешегі білместен істеп қойдым, и асығыс любопытно кетті кім келетіні. Мен өзім всегда алдын ала білім келеді. Нечайно жасқан. Негізі сіздерге жоба ережесін, жоба шартын біз түсіндіргенбіз, е? Олай істеуге болмайды. Сіздерге кім жазса да, қалай жазса да, көгершінмен хат келсе де, WhatsApp желісіне де хат келсе, сіздер редакцияның ұялы телефон нөмірін бересіздер. Сонда бұл бізге жеткені, мүмкін біз білмейтін тағы да көптеген таныстықтар бар шығар сізде. Жоқ, ешкім таныспай, мен эфирден шығам, сразу үйге барам, өйткені балам бар ғой, и нянькам күтіп отырады, алтыда жүр келеді. Ал просто жазған адамдарға мен қосылайықтың осы номерін жіберем, бірақ ешкіммен кездеспеймін. Және бізде дәл қазір тағы да бір дерек бар, ол сіздің сол азаматпен сөйлескеніңіз. Ол жерде не үшін кездескіңіз келмейді бір кездесуден кейін, барлығын айтқан екенсіз. Оны бізге жіберді әрине. Я мен просто өзім айттым, ренжімеңіз, мен өз ойымдағы басқа жігіт күтемін, и сіз мен ойымдағы жігіт емессіз деп. Бірақ соған қарамастан үміткерді шақырған екен, мен сізді қабылдамаймын, бірақ сіз келіңіз, танысайық, бір кездесуге барамыз деген екен. Жоқ, келіңіз деп айтқан жоқ, мен просто айттым, егер келіп жатсаңыз, мен сізді сразу қабылдамаймын емес, қабылдаймын, бір кездесуге шам. Но қазір аудиода қалай болған барлығымыз естейміз, тыңдаймыз Салтанат. Құрметті көрермен, жарнамадан кейін Салтанат пен сол бейтаныс үміткердің аудио жазбасын бірге тыңдаймыз. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада Салтанат, және жарнамаға дейін белгілі болғандай, Салтанат үміткермен алдын ала сөйлескен, жобаға шақырған, бірақ бір кездесуден артық кездеспейміз, және мен сізді қайтарам, өйткені өзімнің бір белгі себептерім бар деп келіскен екен. Үміткер оған көнбеді, бізге жіберді, редакцияға келіп түсті хаттардың барлығы. Және тіпті екеуінің аудио жазбалары да бар. Өзара сөйлескен. Я, Салтанат. Я сол айтып кеткендей, мен өзім асығыс тырысып қойдым, суретін сұрап қойдым, суретін жіберген соң, келе бер деп отырған басында номер жіберіп, атам суретін жіберген соң, суретін көріп, ренжімеңіз, мен талаптарымда басқа жігіт деп айтқан едім. Олай болса, құрметті көрермен, дәл қазір сол жазбаны барлығымыздың да шын мәнісінде не жайлы сөйлесті. Негізі өте ұзын еді, бірақ біз қысқарттық, шамамен біраз секундқа қысқарған еді. Ал, тыңдайық. Просто бағана WhatsApp-тан сөйлескен кезде сен айтып едің ғой маған не деп. Сол күні эфирден кейін келісеміз, потом сөйлесеміз ба? Мен саған сұрап отырмын ғой, дальше кездеспеймін деп. Почему? Потому что маған басқа жігіт керек болып тұр. Мен саған сразу айтып тұрмын, мен саған ешқандай жүрмеймін, сен мен тұрмысқа шықпаймын, потому что мен сені суреттен көрдім. Түсініп тұрсың ғой, болашақ күйеу ретінде мен басқа жігіт көрдім. Мен былай енді свиданияға баратын шығармын, сен неден кейін, е? Бірақ свиданияға шығамын, иә, барамын обязательно. Мен сізге тұрмысқа шықпаймын, бірақ свиданияға барамын депті. Және үміткердің өзі өтінді, бұндай масқарам шыққанша дауысымды өзгертіңіздерші деді. Әрине ол өзінің құқығы, өзгерттік. Есімі, құжаты, барлығы бізде ол шынайы, үміткер, кәдімгідей құжаты да жіберілді, барлығы бізде бар. Есімі де, сіз білесіз оның есімін? Есім білмедім. Есімін білмей суретін сұрадыңыз ба? Иә, аты қызық емес болды, маған тек қана түрі қызық болды. Мен басында талапымды айтып кеттім, сымбатты болса екен деп. Атын сұрағанда жоқ, мен сразу же қосылайық номерін жібердім, келсеңіз келіңіз, бірақ суретін сұрақ қалдым да, и суретін көрген соң жері келмей қойыңызшы, бірақ келсеңіз... Сен онда Салтанат Арбатқа шықта отырсашы, ұнаған жігіттерін бәрін шақырып онда.
көзбен көрді? Ну, сен ұнайсын, сен маған кел деп айтсаш оны. Сонда бұл жерде Салта өзінің номерін берген болып тұр ғой, ол жігітке? Жоқ, мен номер берген жоқпын. Инстаграмда менде телефон номер тұр, потом менде шоу-балет Дилан шоуда менің WhatsApp-ым тұр. Бірақ ол WhatsApp-ты білмеген екен, бұрын басқа номерге звондаған, мен нечайна кім бол деп звондағам, маған заказ бойынша келіп тұрған шығар деп звондасам, ол WhatsApp-ты алып алды сөйтіп. Бірақ өзімнің страничкамнан WhatsApp номерін алып тастағам. Сонда сен келген үміткерлерді осылай мазақ қылып, каждыйымен өзің сөйлесіп, өзің шақырып отырғың келді ма алдағы уақытта? Жоқ, ол маған жазды, мен жауап бердім. Енді жалғыз саған жазып жатқан жоқ қой, барлығымызға жазса, біз айтамыз осы қосылайықтың номеріне хабарласаңыздар, үміткер болып сізді қабылдайды деп. Мен тура солай жаздым. Жалғыз саған ғана жазбайды ғой, Салта. Тура солай айттым, тура солай жаздым, бірақ ол қоймады, жаза берді, жаза берді, жаза берді. Содан кейін мен өзім асығысты қылып, суретін сұрап қойдым, ал сен суретін жіберсеш, көре салайыншы деп. И көрген соң ренжімеңіз, но келсеңіз, бірақ сізді сразу же итеріп, не істемеймін, қабылдаймын. Бір свиданиеге барамын. Иә, дальше мен сізбен жүре алмаймын, сразу айтып қоя салайын дедім. Салта, мақал бар, бір құмалақ май, бір қарын май шірітеді дейді да. Сенің кесіріңнен ертең барлығын мысалы ойлауы мүмкін солай деп. Сол үшін де ондай нәрсені қайталамауым қажет. Иә, мен өзім бүгін түсініп отырмын, дұрыс емес сен. Мен де вообще ешкіммен сөйлеспеймін. Бауыржан, ешкім жауап бермеймін. Негізі бар ғой, Салтап, шынымен мына жерге келгенде сен не үшін өзің не үшін жүргенін түсінбейсің. Мына жерде қанша пікір айтасың, мен сенің пікіріңді де тыңдаймын да. Жасың қаншада, үлкен қызсың, мысалы, кішкентай қыздардың сөзін айтып отырасың. Сосын сен мына жерде ақыры отбасы құру үшін келдің ба? Осында таныстық болсын, осында болсын. Сен келесің аяқта Инстаграмы әр жігітпен сөйлесесің, мысалы, әр қызбен немен үміткермен сөйлесесің, түрін ұнамады деп атсың да сен. Қайдан білесің, түрі ұнамағанмен оның мінезі әдемі шығар, сен қайдан білесің? Мен айттым ғой, талаптарына бірінші сымбатты, бой ұзын болу керек. Мақұл, түрі бірақ Инстаграмда ешкіммен сөйлеспейді, WhatsApp-қа жазған кезде жауап бердім. Қосылайық номері, осыған жазыңыз, бірақ эфирден тыс сөйлесе алмаймын, ренжімеңіз. Мен сізбен сыртта кездесе алмаймын. Ол бірақ жігіт емес, Салтанат. Ол бірақ адам емес, мен айттым. Бұл бүгін бір күн сөйлесім, одан кейін айттым. Бұл жаза жаза бермейді деп. Мақұл. Блокқа салғандар болды. Түрі әдемі болсын, күшті болсын, түрі насихат болсын. Бірақ мінезі ит мінез адам болса ше, кәдімгідей. Бірінші очередь сымбатты, түріне қараймын дедім, содан соң мінезіне қараймын. Адамгершілік қызықтырмай ма? Жоқ, мысалы, кім айтты, әдемі емес, то есть әдемі жігіттердің мінезі жаман болады деп, әдемі жігіттердің мінезі керемет болады. Салтанат. Мәселе жоқ, мінезіне де қараймын мен. Сен кешегі. Сымбатты адам болмайды деп, Салтанат, айтшы. Бәрі ұрат адамдар. Жоқ, жоқ, ренжі, ол сол сөзімнен кешірім сұраймын, просто әр адамның, айтады ғой, әдемілік ол шексіз. Барлық адам ол әдемі. Бірақ менің талабыма бой ұзын, сымбатты, көз үлкен, мұрны қыр мұрны ерін үлкен. И сары жігіт ұнайды. Но сурет жіберген жігіт емес. Ол басқа қыздарға ұнайтын шығар, бірақ менің талабыма сай келмейді ол жігіт. Диана ханым айтсын бола ма? Сол шақырды ма, келіңіз. Диана ханым. Алуа. Мүмкін, Салтанат, сен ойынша болған жоқ па? Ол жігіттің тек әзілі болған басқа бір суретті мүлдем жіберген шығар. Негізі өзі сымбатты, может быть. Оны ойлаған жоқпын. Мен сразу сурет көрдім да керек емес. Сондайсың ғой, Салтанат. Мына жерде пікір айтсаң да, пікіріңді айтып аласың да кейіннен. Мен үйтіп айттым деген жоқ, бүйтіп айттым деген жоқ, сөйтіп отырасың ғой, даптардай қызсың ғой. Не айтып жатқаныңды білмейсің өзің. Санжар. Мен сені негізі басында қолдайын ба деп отырдым. Өйткені әңгімең енді асығыс болды деп айтып жатсың ғой мына жерде. Бірақ мен бір нәрсені түсінбедім да, мен саған үйлемеймін, бірақ свиданиеге шығамын деген ол қай мақсатта айтылған сөз? Просто ол жазды, мен келуге қорқамын, келген соң мені қуып жібермейсіз ба дегенде, ашылып сразу же таныспаймын деп қоймайсыз ба деді. Мен айттым, келсеңіз біз обязательно келесеміз, но сразу айта салайын, мен сіз менің талабыма сай емессіз деп айтып қойдым. Енді сөйтіп айтып қойсаңыз, неғып сразу оның бетін қайтармадыңыз? Сонда сен енді алдайын деп отырсың ғой, сансып. Келмей ақ қой деп айтайын дедім, бірақ сол ренжіткім келген жоқ. Егер келсеңіз, жарайды дедім. Енді бұл жерге енді барлық күш жігеріңіз жинап келдіңіз ғой, енді ақылыңызды жинап келдіңіз. Несіне өйтіп әркімнің көңіліне қарайсыз? Ол сіздің өміріңіз ғой бұл жерде тұрған. Сіз біреудің тағдырымен не үшін ойнайсыз? Сіз болмасаңыз ол жігітті не үшін ойламайсыз? Мен оны солай айтып келмейді деп ойлағам. Просто мен қатты айтқым келген жоқ, жай айттым. Мұса. Жігіттер мына жерде қатты кетпей ақ қойыңдар. Бауыржан, негізі шынайы мойындауымыз керек, барлығымыз бірінші сырт бейнеге қараймыз ғой негізі. Оны біз қарамаймыз, бірінші мінезі ақ көңіл болу керек деп. Бұл қыз просто ашып айтып отыр да, енді бірінші сымбатты болу керек.
одан кейін барып ақылы көркіне сай болу керек деп айтып отыр ғой жалпы. Жоқ, енді мысалы бұл жерде дұрыс қой, бәріміз сырт келбетіне қараймыз, бірақ адам қаншалықты қыз әдемі болмаса да, бірақ қыз қылығымен әдемі болады ғой, дұрыс па? Мысалы, бұның әрекетін айтып отырым, әр нәрсеңді ойланып істе деп отырым. Сосын эфирден тыс басқа адамдармен сөйлесуді бізге рұқсат жоқ. Бессаусақ бірдей емес, мына жерде енді салтанат бұл кішкене жаңағы ошибка жасап отыр екен, енді барлығы сен сияқты идеальный емес қой, енді бұл жерде ол сол жерде сондай ойын ойлап қапты. Мысалы, қателесесің, идеальныймын деп аузыңа ондай сөз шықты. Мен саған енді сенің ойыңмен пікір айтып отырсың қазір сен. Өйтпеуің керек еді. Ол менің пікірім ғой енді. Сен просто менің пікіріме айтып отырсың, сенің пікіріңе мен өзімнің пікірімді айтып отырмын. Кішкене барлығын түсінуге болады. Барлығын. Жоқ, сонда сен енді осының істеп отқан пастук дұрыс деп ойлайсың ба мысалы? Мен дұрыс деп айтқан жоқпын. Аха. Мен түсініп қарап отырмын, ситуацияға кіріп отырмын. Сендер айтып отырсың, саған тек қана сырт бейнесі ғана маңызды ма деп отырсың да сен. Өз айтып тұр ғой маңызды деп. Шынайы мойындау керек, суырып алған жоқ. Сен жігіт ретінде мойындашы бауырым. Жоқ, қараш мыса, мен аузынан суырып алған жоқпын, өз айтып отыр ғой маған. Оның мінезі ит мінез болса да, түрі әдемі болса да мен қабылдай беремін деп тұр ғой. Өз сөйтіп айтып отыр. Жоқ, мен ол айтқан жоқпын. Бауыржан, дұрыстап сен бағана сенен сұрадым ғой, сен сөйтіп айттың ғой. Сымбатты жігіт. Бірінші очередь түріне қараймын, содан кейін мінезіне қараймын. Өйткені кім айтты? Сымбат әдемі жігіт. Жарайды. Қарашы, мақұл, түрі әдемі болсын деп, мінез нашар болса, сонда сен не істейсің? Жоқ, жоқ, мінезіне мінезі нашар болғанын қаламаймын. Түрі әдемі ғой бірақ оның. Бауыржан, бірінші очередь түріне қараймын. Өйткені салтанат, Бауыржан, сен қатты қабатсың да, түрі әдемі, мінезі нашар болса не істейсің? Адам бірінші көзімен қызығушылық оянады, одан кейін барып іштей мынау сұрақ бергілі болады, мынау қандай адам өзі? Сырты жылтыраған екен, іші қандай екен? Содан кейін ілінеміз. Мен өзім үміткер болып келген кезде солай, адам бірінші көзбен көресің, оны танымайсың сен. Мысалы, бірақ білуің үшін одан кейін барып шақтар жасайсың. Онда мысалы, бәріміз жүрейік, аралатқа шығып, ұнататын қызымыздың бәрін шақырып осы жерге. Мынау ұнайды маған, түрі күшті екен. Кеш маған, мен ашам саған шымылдық деп. Бірақ үйленбеймін деп. Не әңгіме ол? Салтанат, сенікі дұрыс емес қой вообще. Нергесе не мақсатпен келдің кішкене? Рахмет, Ерасыл. Салтанат, сөзіңіз аузыңызда. Бізде дәл қазір студиямызға қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Иә, тыңдап тұрмыз. Мен Салтанатқа сұрақ қояйын деп едім. Иә. Біріншіден сен түрге қарап бөлетіндей сен кімсің? Менің басты сұрағым осы. Түрге қарап, біріншіден қоятын сұрағым, түрге қарап бөлетін сен кімсің? Екіншіден, сен түрге қарап бөлетіндей өзіңнің түрін реалдиальный ма? Мен соны білгім келеді. Ол өте дұрыс емес, дұрыс жағда емес. Алла Тағала қалай бар болмасын, солай жасады. Егер ол түрге қарайтын болса, шымылдық онда өтірік. Бізде онда проект бес сенбейміз, может, сіздердікі де өтірік шығар. Сіздер де тоже әдемі әдемі емес деп түрге бөлетін шығар. Ну, бағана айтып өтті ғой, бір боқ, бір қарынмайды шірітеді деп. Салтанаттың өзіне прямо сұрақ қойғым келеді, сен түрге бөліп, түрге қарайтын сен кімсің деп. Рахмет. Рахмет. Менің сол кешірім сұрағым келеді. Түріне қарап, жоқ, адамның барлығы әдемілік ол шексіз. Барлығын Аллаға жаратқан соң барлығы шексіз. Но менің талабым бойынша ол жігіт мен талап прос келген жоқ сол талапқа. Сол үшін айттым. Я, Нұрсұлтан. Жайна ханым, салтанатқа айтқың ғой, жер дымаулақ екенін байқаған шығарсың енді. Байқаған жоқ, мен білемін оны. Иә, енді айтқым келіп жатқанда, бұл қаяқтан шыққан талап деймін да, мен сен бірінші күйеуіңнің суретін көрдік қой, бәріміз көрдік, бір айтарлықтай сымбатты жігіт емес қой, бір көзі көк сап-сары дейтіндей. Или мына жаққа келіп, звездуешь деген әңгіме ғой. Рас қой, сен бірінші жігітің суретін бәріне көрсеттің, күйеуіңнің таңдаған бірінші нең? Енді бұл қаяқтан шыққан талап деймін да, Брэд Питт деген. Сол бірінші таңдағаным дұрыс болмаған үшін, екінші таңдағаным күшті болды. Сол кезде түр байланысты болды ма сендердің ажырасуыңа? Жоқ, түр байланысты болған жоқ. Оған себепкерлер өте көп болды. Қазір айтатын болсам. Енді сенің бас талабың қазір түр болып тұр. Қазір енді бас талабым түр болып тұр. Салтан, мен саған айтайын, сен наивный десең де ше, саған жараспайсың. Ақылың жоқ қызсың. Наивный емессің сен, ақылың жоқ қызсың. Хорошо. Бетіңе айтайын. У болсын. Иә, мына жерде салтанат, сенікі мүлдем дұрыс емес. Енді мына жерде өзің қосылайыққа өзің жартыңды іздеп келдің, отырыс па? Мұқтаж болып келдің, енді сыртта сөйлескенің өте дұрыс емес. Енді түрге келетін болсақ, сен түріңе қарап, түріне сорпа құйып ішпейсің ғой, дұрыс па? Адамның
Енді сен мінезіңмен жарассаң болды, түрі еш жерде ұндай не шешпейді, проблеманы шешпейді. Сен мына жерге келесің, бірақ мінезіңмен сәйкес кеп кетсең, мына жерде бақытты болуға әркім лайықты. Сондықтан да түрге қарама, осы бастан мысал айтатыным, жаңа Нұрсұлтан айтып жатыр ғой, бірінші күйеуің сондай болды, түрі жаңа көзі көк, өзі сары деп атыр ғой. Енді екінші мына жерге үміткер келетін болса, қара жігіт келетін болса мысалы да, сен ойыннан шықпаса сразу жерден жібере саласың. Онда не үшін отсын бұл қосылайықтар, не үшін отсын? Бір кесіп, ұтам жіберім. Мысалға, сіз өзіңіз жағдайы қарап отырсыз ғой, а? Бірінші очередь сізге зарплатасы жағдайы қарап керек көптір. Талабыңызда сол, 600 мың теңгелік деп тұр. Мен талабымда сымбатты, бой ұзын сары жігіт дедім. Сол керек маған. Мен мына жерде 600 теңге ақшаға мен жоқ мен сол сіздің талабыңыз бойынша ақша мен рахмет салтанат шынымен де өте өте өрескел қателікке бой бердіңіз жасадыңыз дұрыс емес көрермен өз айтып тұрғандай біз жобаға сенбейміз шымылдыққа да сенбейміз онда несіне отырсыздар деп жатыр рас егер мен көрермен болсам осы жобаның қатысушысы кім көрінгенмен танысып, сурет алмасып, хат алмасып, тіпті қоңырауларға жауап беріп жүрсе, онда мен көрермен ретінде мүлдем жобаның шынайылығына сенбейтін едім. Кешірім сұраймын. Сондықтан, салтанат, бұндайға жол жоқ, білесіз. Жоба шарты, жоба ережесі, ескі қатысушы, жаңа қатысушы деп бөлінбейді еш уақытта. Сіздерге күнде айтатынымыз сол, ешкіммен сыртта сөйлеспеңіздер. Редакцияның номері бар, үміткерлермен айналысатын редактордың ұялы телефоны да бар. Беріңіздер, біз өзіміз ол адамды шақырамыз, егер келетін адам болса келет. Бірақ сіз келіңіз, мен сізге тұрмысқа шықпаймын, алайда бір кездесуге баруға дайынмын деу, ондайға жол жоқ. Сондықтан, білмеймін, көрермен қалай түсінер екен бізді? Келсеңіз? Егер біз ұжым тарапынан бұндай ережені ешқайсыларыңызға түсіндірмесек, онда кешіріммен қарауға болатын еді. Бірақ білмеймін, ұлбосын неше ай отыр бұл жобада, бірде бір мәрте ұлбосын менен сөйлесті, маған сурет жіберді, менен сурет алды деген хабар келмеді. Демек түсінетін адам ережені бір ауыздан, бір айтқаннан түсінеді. Және біз сенеміз, осы отырған әрқайсыларыңыз жоба шартымен, жоба ережесімен санасып жүрсіздер деп. Иә, сымбатына қарайсыз, талабыңыз бар екен. Әркімнің талабы бар бұл жобада отырғаннан кейін. Бірақ оның да орны болады. Шындықтың орны болады, айтатын жері болады. Сондықтан салтанат еш ренжімесіз деп ойлаймын. Біздің өзіміздің бір шешіміміз бар. Дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін ұжым қабылдаған және аяқ асты қабылданған шешімді сіздерге жарнамадан кейін айтамын. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық. Жарнамаға дейін салтанатқа байланысты оқиғаны көрдіңіздер, естідіңіздер тіпті, хатты да көрсеттік. Үміткердің есімін құпия қалдыруға. Құпия қалдырамыз деп шештік, өйткені өзі де өтінді. Бұлай болғанын білгенде мен жазбас едім, салтанатқа да сіздерге де деп, бізге кәдімгідей ауыр-ауыр сөздерді жазды ұжымның тарапына. Және ойлана келе, ұжыммен ақылдаса келе, салтанатқа қатысты шешімді бізде қабылдадық. Бұл барлықтарыңызға үлкен сабақ болсын, ешкім салтанаттың қателігін жібермесін. Өйткені білесіздер, жоба шынай болғаннан кейін, жобаның шынайлығына кір келмес үшін біз аянып қалмаймыз. Сондықтан, адал болыңыздар, шынай болыңыздар. Жоба қатысушы деген атқа кір келмесін. Ол тікелей сіздерге байланысты. Сондықтан, салтанат, Нұрсұлтанның пікірмен келіспеймін енді. Үлкен қызсыз, бірақ ақылыңыз жоқ деуге келмес, өйткені сіз бірінші кезекте анасыз. Балаңыз бар, бала тәрбиесімен айналысып отырсыз, сондықтан сізді сынауға келмейді, ондайға жол жоқ. Бірақ біз сізді жобадан шығаруға шешім қабылдадық. Ұжымның шешімі осы.
ұжым қабылдаған шешім осы болғаннан кейін, сіз енді жаңа қатысушысыз. Сондықтан, ары қарай сіздің жобадағы тағдырыңызды біз көрерменге тапсырамыз. Көрерменмен санасамыз, егер көрермен бірінші қателігі ғой, көз жұма қарайық, жобада қалсын деп айтса, сізді жобада қалдырамыз. Егер жоқ, құрметті ұжым, сіздердікі дұрыс, біз сіздермен толық келісеміз, салтанат жобадан шықсын, ол отыруға лайық емес десе, оған да көнеміз. А егер жоқ, шынымен де осы жобаға салтанат сияқты жан мұқтаж, отырсын, кешіріңіздер, кімнің басына келмейді, сүрінбейтін тұяқ жоқ, жаңылмайтын жақ жоқ деп жатады, бір мәрте кешірімен қарауға тырысыңыздаршы десе, онда біз өз шешімімізді қайтадан қарастыруға дайынбыз. Сондықтан, құрметті көрермен, сіздермен санаспады демеңіздер, осы жолы толық шешім сіздерге тиесілі. Дәл қазір осы шығарылымнан кейін кешірім сұрайым. Біз әлеуметтік желіде пост жүктейміз, жариялаймыз. Сол жерге сол посттың астына пікір қалдырып, қалсын, я болмаса шықсын деген сөздеріңізбен барлығын санап, есептеп, біз өзіміздің шешімді тағы да бір мәрте жариялаймыз. Ал дәл қазір қатысушыларға сөз берсек, кімнің қандай пікірі бар? Барлығы әрине аң-таң, пікір жоқ ешкімде. Асхат, Муса? Муса, бастай бер. Жаңа ханым, менің ойымша бір кешірім беру керек сияқты. Жаңа қатысушы, бәріміз де сүрінеміз ғой. Және де халық та солай ойлайтын шығар деп ойлаймын. Асхат? Мен де негізі біз бәріміз болмысын білеміз салтанаттың жаңағы ақыл... Ақмақтық енді жасап қойып, суретін жіберіп қойып жатыр, жа? Бір қате кешірлерімді сұраймын, я? Мен де қалуын қалайтын едім. Алуа. Диана ханым, менің ойымша салтанат енді өте қатты қателік істеді, енді өзде соны сен, айтып тұрғой, мен де қателік істедім деп. Менің ойымша енді бір рет енді кешіруге болатын сияқты, енді ана ғой өзіне жары ер азамат тауып, осы жерде бақытты болып кетсе деген ойдамын. Санжар, Айдана. Менің ойымша салтанат бұл жобаға бар күшімен келген, біліп келген, бірақ бұндай қателік жасағаннан кейін мен ойлаймын, бұл жерде отырмағаны дұрыс. Себебі кішкентай қыз емес, түсінетін үлкен қыз өз ойлану керек еді. Менің ойымша қалған дұрыс емес. Рахмет, Санжар, Айдана, я соңғы пікір болсын Айданадан. Санжармен келсем, негізінде болды үлкен уже. Ақыл тоқтатқаны ел ғой, бізге де мысал дайректке жазып атыр, біз бірақ жазып жатқан жоқпыз ғой. Неге жазу керек ол? Бәрін білеміз, бұндай қателікті кешіргенді невозможно. Жарайды, түсіндік. Ертең тікелей эфирде қатысушылар әділ болсын, анонимді түрде сіздерден де дауыс алайық. Кім қалғанын қалайды, кім кеткенін қалайды, сіздерде өздеріңізді дауысқа саласыздар. Және көрерменнің пікірін сіздердің пікірлеріңізді ескере отырып, бір ортақ шешім шығаруға болады сияқты. Салтанат, әзірге орынға жайғасыңыз. Шешімді айта аласыз. Ал біз эфиріміз ары қарай жалғастырайық, және бұл... Барлықтарыңызға үлкен сабақ болсын. Диана ханым, мен бірнәрсе айтайын деген едім. Кешегі... Қазір Айдана, осы жағдайдан кейін енді ешкімге кешірім жоқ. Көрермен де оны түсініп отыр. Әрине, жақсы араласамыз, редакция, қатысушылар болып, сөзімізде жақын жылы бір-бірімізге деген ниетіміз түзу. Бірақ ондай кезде әркім өзінің қызметін атқарады. Бізде де бар ереже, сіздерде де дәл сондай ереже бар. Я, Айдана? Сол кешегі жағдай байланысты, кеше жұлдыздың үміткерін қайтарған болатын Асхат. Негізінде жап жақсы өзінің талаптарына сай болған. Неге қайтарғанын түсінбеймін. Менің де талаптарыма келіп тұр негізінде. Соны звандап, либо хабарласып көрсеңіздер, сөйлесіп көруге қалай қарайсыз. Сол екен ғой ақылдасқымыз келген дүние жарнамада. Иә, көмектесерсеңіз кішкене. Жұлдыздың үміткері Асхат. Жарнамалап деген сияқты ғой, иә. Бірақ торт Ерасылға дейсіз. Жоқ, енді Ерасыл кеше көңілі түсіп кеткен екен, мен ойладым да барған екен үйге. Енді ол досым ретінде бәріне... Маған да бересің. Жоқ,
жоқ енді дұрыс қойшы мен көңіл түсіп кеткен екен кеше байқадым да содан кейін бір кішкене приятный әлде бізге хабарласқан көрерменнің пікірінен кейін ойыңызды өзгерттіңіз бе қыздар ұстап қалыңыздар бұл жақсы жар болатын азамат деген иә әрине конечно кеше көріп отырып мен қатты таң қалдым негізі жұлдыз таңдайды деп ойлаған едім Сон сол кезде жібермей айтуым керек еді момент ұстап қалу керек еді. Иә сол кезде неге айтпадыңыз? Өтіп кеткеннен кейін. Мен ойлана келе сөйтіп шештім негізінде. Пойыз кетіп қалды уже. Сол. Енді хабарласып көрсеңіз. Хабарласып. Шақырып деген сияқты я үміткер қылып. Құрметті редакция менің ұялы телефоныма егер мүмкін болса Асхаттың нөмірін жіберсеңіздер қазір тікелей эфирде звондап көрейік. Бірақ енді динамик арқылы сөйлесеміз. Мен өзім былай жеке сөйлеспейм. Қазір Гаухар егер маған жіберсе. Гоха. Бізге жұлдыздың экс үміткері мүмкін Айдананың болашақ үміткерінің нөмірін жіберсеңіздер. Аха, қазір WhatsApp-ымды шайын. Өте қызық жатай Айдана. Көрейік бұса пойыз кетті мекен, кетпеді мекен. Ал. Негізі қызық жағдай. Телефоны көтермей жатыр. Ал, жоқ көтерді. Алло, Асхат. Мен қазір сізді тікелей эфирде тікелей байланысқа қосам. Мен Дианамын қосылайықтан хабарласып тұрмын сізге. Егер қолыңыз бос болса қазір динамик арқылы сізді қоссам қарсы емессіз бе? Иә, мен. Қазір қосам, иә? Асхат. Сізді барлығы естіп отыр қазір қатысушылар. Қазақстан деп айтайықшы. Амысыздар. Қазақстан. Негізі өте тосын жағдай орын алып жатыр бізде. Айдана, сізді ұнатып қалған екен. Ұнатып қалғанда менің талғамыма сай жігіт, егер мүмкін болса танысып көрсек деген бір өзінің ниетін қадамын жасады сізге қарай. Және жұлдыз кеше жалғастырады деп ойладым, жалғастырмады деп жатыр. Сіздің Айдананы танисыз ба? Айдана жақсы қыз негізі, жарнамалап берші деп айтқан еді. Жақсы қыз. Айдана, мен негізі бір сөйлеп отырды. Айтсаңыз сонда қатысушы ғой, да? Қатысушы. Сіз үміткерсіз. Сонда Айдана қатысушы, маған үміткерге үміткер бола ма? Жоқ, сізге үміткер болғысы келмейді. Егер сіз қаласаңыз, Айданаға үміткер болып келе аласыз ба деп жатыр. Негізі енді қазір, білмеймін енді, эфирдің аяқталуына бір сағат, я, бір сағаттай уақыт бар. Егер мүмкін болса, бір таксиді ұстап, біздің студиямызға қарай жол тартсаңыз, я болмаса ертең, қалай? Бүгін келу керек па? Ыңғай келсе, бүгін. Бізге сол үлкен сұрақ болып тұр, қазір Асхат келе ала ма? Айдана үшін келе алмай ма деген. Бір сағат уақытымыз бар негізі тікелей эфирде әлі. Егер үлгермейм, ертең келейінші, я болмаса мүлдем келмейін десеңіз, оны да түсінеміз. Жоқ, келсем, келе салам бүгін қазір бастараймыз. Асхат, олай болса сізді тез-тез күтеміз, өйткені бізде уақыт өте шектеулі. Жақсы, қолым еттеншеңіз қазір. Кептеліс жоқ негізі қазір Алматыда, сондықтан келсеңіз жақсы болатын еді, Айдана мен таныссаңыз. Онда күтеміз ғой. Өйткені Айдананы мен есін сұрамай тұрам. Жақсы, жақсы деп айтамын. Несін сұрап жатырсыз? Онда біз Гауһарға айтайық. Гауһар сізге Айдананың суретін Инстаграм парақшасын жіберсін. Жолда келе жатқан кезде көрерсіз. Жоқ, өзім кетіп көре салайыншы, онда өзім аттаймын. Жарайды, Асхат, келістік, онда біз сізді күтеміз. Жақсы, жақсы. Келеді Айдана. Иә, бір Асхатты күткенше екінші Асхатпен әңгімелесейік деп шештік. Жалпы кеше Жанат екеуіңіз ортаға шықтыңыздар, бірақ айтарлықтай әңгіме айтып үлгермедік.
Я екінші күн десертке қалып қойып жатырмыз да. Бүгін үлгереміз деген үміттем. Барлығын көрсетіп, айтып сіздерге кездесулеріміз қалай өтті. Негізі жұмадан бері бірталай үйреніп қалдым Жанат ханымға. Я бірталай сырын білдім. Жақсы араласып жүрміз. Өзін шақырып аламыз ба? Әрине. Жанат, келіңіз. Қош келдіңіз Жанат. Қош көрдік. Қал жағдайыңыз жақсы ма? Жақсы, я кішкене шаршап қалған. Ана жақта күтіп-күтіп өзімді. Иә. Эфир соңында кеше осы екеуіңіз біраз сөзге келіп қалдыңыздар. Иә. Сіз де ашуландыңыз, ол болсын да ашуланды. Ауыр сөздер айтылды. Иә, көптеген ауыр сөздер айтылды. Диана ханым, мен тез-тез айтып кетейін қазір. Енді кешедем негізі көп адамдар мені түсінбей эфир аяқталып қалды ғой, уақыт жетпей қалды. Ұлболсынға 600 теңге берген себебім енді көптеген Ұлболсынның өзінің көрермендері бар. Ұлболсын тәте сияқты болғым келеді дейді. Мен сияқты, например, андай сондай өзіміздің өсіп келе жатқан теледидардың ана жағында қыздар бар. И сол сияқты Жанат тәте сияқты болғым келеді дейді. И менің айтқан сөзім мәселе ақшада емес, сол үшін ақшаға қадалмайық, бұл өмірде әртүрлі нәрселер болады деген сияқты. Қазіргі шын айту керек, Диана ханым, бұл осы қоғамда қыздар ақша деп қалғанда негізі. Ақша үшін ертең тоқал болуға адам дайын, ақша үшін біреудің отбасын бұзып екінші әйел болып кетеді қыздар. И соны айтайын деген ол дұрыс емес. Бұл өмірде 100 мың теңгемен де қанағат болуға болады. Сондықтан ол болсын, бірақ ауыр кеткен болсам, кеше кешірім сұраймын әрине сенен. И не только саған ғана қатысты емес, негізі қоғамда сондай қыздар бар. Соны айтқым келді, олай айтпаңыздар деп. Иә, Диана ханым. Жанат, қош келдің мына жерге енді. Мына жерге енді 600 теңгені алып келіпсің да маған кеше. Иә, мақұл, ол қоя берші. Маған емес, сен ақшаны емес, мына жерге Асхатқа үміткер болып келдің ғой. Неге Асхаттың жағдайын сұрап Асхатпен бірге сөйлеспейсің дегенім ғой. Ақша болып мына жерде сенен сұрап жатқан жоқпын ғой. Маған ақша берші, 600 мың теңге берші деп мен сенен сұрап жатқан жоқпын. Және сен тоқал болуға 600 ақшасы болатын болса, тоқал боласың оның деген сияқты қып келтіріп жатсың ғой. Тек қана тоқал алатын жігіттерде ғана ақша бар деп ойлайсың ба сен сонда? Жоқ, қарашы Ұлболсын, енді біздің сенің де менің де жасым үлкен, иә, 30-дан астық. Екеуміз де ажырасқанбыз. Шындыққа келетін болсақ, 30 жастағы жігіт, ақшасы бар жігіт, 30 жастағы жігіт өзінен жас 18-20 жастағы қызды алғысы келеді. Ажыраспаған деген сияқты. Бірақ әрине өмірде әртүрлі случай болады. Бірақ мәселе бұл жерде сол ақшаға қадалма, ақша демеңдер. Бұл өмірде ақша емес, мәселе ақшада емес қой. Махаббат болу керек. Мен жеткізе алмадым кеше, уақыт болмай қалды. Жоқ, уақыт емес, махаббат пен ақша салыстырмау керек дейсің де. Мына жерде Жанат, кезінде сен де 500 мың теңге деп қадалып қалдың ғой, дұрыс па? Мен ол талаптарымды сразу алып тастадым. Мен 500 мың деген жоқ. Мына жерде ол мына жақта отырған кезде қанша табу керек, 300 мың ба 200 мың ба деген кезде мен былай отырдым просто жай ғана. Иә деп ондай әңгімені мен одан кейін айттым, екінші эфирде айттым. Мен талаптарымды алып тастаймын дедім. Сондықтан мәселе бұл жерде ақшада емес. Құрметті Ұлболсын, құрметті Жанат, біздің ханымдар, біздің сұлу аруларымыз. Кеше шынымен де дау дамайға айналып кетті, ұласып кетті. Бір-бірімізді тыңдамадық, біраз ауыр сөздерді айттық. Негізі барлығымыз бұрыннан таныспыз ғой, өткен маусымнан бері араласып келесіздер, жақсы білесіздер. Сондықтан осы бір тақырыпты 600 мың теңгеден бізде енді аллергия болатын болды. Сондықтан құрметті біздің екі жанға айтарым, бір-бірлеріңізден кешірім сұрап, бір-бірлеріңізді ренжітіп алған болсаңыздар, тағы да кешірім сұрасаңыздар, және осы тақырыпты енді көтермей, тек қана Жанат ханым ортаға шыққан кезде Асхат мырза екеуінің таныстықтары жайлы сұрап, сұрақтар да сол төңіректе болса екен. Ұлболсын, Жанат, қарсы емессіздер ме? Бір-бірлеріңізге жылы сөздеріңізді, сіздер де екеуіңіз де көңілді, сондай ақ көңіл жансыздар ғой. Жылап қалатын, тез жылайсыздар, тез ашуланасыздар. Диана ханым, мен негізі эмоцияға тез беріліп кетемін. Мен алдында да айтатынмын, 5-10 минут ренжісем, одан кейін қайтадан уже шығарып тастаймын ол ішімдегі нәрсенің бәрін. Енді мына жерге Жанат саған айтатын болсам, енді қатты кетіп жатсам, қатты енді кеше кешірім сұраймын. Қазір осы эфирде барлық көрермендерден кешірім сұраймын.
Диана ханым, сізден де кешірім сұрайым, кеше тұрып кеткенем, кішкене сізден сол жерім дұрыс болмады, кешірім сұрайым енді. Мен де, Диана ханым, артық кеткен сөзім болса, әрине, мен де сенен кешірім сұрайым, сен білесің, мен бетке айттым, шындықты айттым, оған ренжімейм, бірақ мен сені жақсы көрем, құрметтеймін, сондықтан енді өзің білесің, просто ақылым ретінде айтылған сөздер болды ол, тек қана, ақыл ретінде ғана. Реніш жоқ қой? Реніш жоқ. Енді болды, осы тақырыпты қозғамаймыз. Асхат, сіз негізі Жанат ханым таңдап келген қатысушысыз, е? Енді сіздердің таныстықтарыңыз жайлы, қайда барып жүрсіздер, не істеп жүрсіздер? Мен бүгін кеше Диана ханым негізі кешірім сұраймын, мен өзім сөйлеп келдім. Кеше прямой эфирге кірсем де менен сұрайды ғой, үміткеріңіз қалай дегенге мен ұмытып кетіппін ғой. Мен үміткерім жақсы, жақсы деп жүрмін ғой. Негізі Асхатпен кеше осы эфирден шыққаннан кейін де кездесу болды. Екеуміз бірге, үшеуміз бірге, Серікпен бірге тамақтандық. Серікте жүрмін. Иә, Серікте қасымызда жүрді. И одан кейін шын айту керек, кешеден видео фотоны жібермеген мен ұмытып кетіппін. Айтам ғой, эфирден шыққаннан кейін сол кішкене өзімнің де сол бекер айттым ба, ұл босынға жаңағы сөздер деген сияқты, жаңа көңіл күйім түсіп қалып, содан кейін редакцияға жіберем деп ұмытып кетіппін. Бірақ одан алдыңғы бар. Кездесу өте күшті, керемет өтті. Асхат ұнап жатыр ма сізге? Иә, иә. Енді сөйлей берем, сөйлей берем. Асхатқа номер. Асхат. Наконец маған сөз жетті. Енді мен де бір сөйлесем. Жаңағы қыздардың темптері. Ілесе алмай жатырсыз ба? Иә, айтылып жатқан бір-біріне өте қуанышты. Бүгінгі темп сондай керемет. Бір-бірінен кешірім сұрап жатыр. Мен қуаныштымын. Я өзім конфликтный адам болмағаннан кейін осындай бір жақсы қарым-қатынаста жүрген адамдарды жақсы көремін. Ал бізге келетін болсақ жаңа айтып кеттім. Біраз уақыт кездесіп жүрміз, сырласып жүрміз, сөйлесіп жүрміз телефонмен. Осы жақта болған тақырыптарды да талқылаймыз. Маған Жанат ашып айтады. Негізі мен Жанатты қолдаймын. И біздің алдында қыдырғанымызды, шыққанымызды бар болса егерде. Жігіт айтқан сөзінде тұрды. Асхат, қош келдіңіз. Микрофон сізге. Кешірім сұраймын, Жанат Асхат. Бізде қысқа түрде түсіндіруге тырысайын. Айдана, бері қарай мен жаныма келсеңіз. Айдана, сіз орныңызда отыра беріңіз әзірге. Өйткені жігіттің шешімі. Айдана жүгіріп бара жатыр, мен барам деген сияқты. Асхат, міне бізде Айдана есімді керемет ару бар. Маскаңызды шешіп көрсетсеңіз өзіңізді. Иә, осындай сұлу қыз. Кеше көрерменнің пікірінен кейін сізбен танысқысы келіп, егер Асхат қарсы болмаса, мен бір кездесіп болмаса танысып көрсем деген ниетім бар деп, эфир барысында сізге хабарласқанның алдында ғана ойын білдірді. Соған енді сіздің ойыңызды білу үшін осылай шұғыл түрде шақырттық. Қуаныштымын танысқан. Бірақ енді аяғасы жағдай болды. Жұмыстармен жүргем өзім қалада. Звандап қалдыңыз, түсінбей қалдым. Мен негізі сіз звандап бағдарлама осы қосылайық дегеннен кейін мен негізі басқаны ойлап қалдым да. Бірақ... Нені ойлап қалдыңыз? Сразу шынын айта берсеңіз. Иә, сіздің жауабыңыз біздің Айданамен танысып көруге. Өзіңіздің шынайы негізі жауабыңыз. Негізі мен адаммен сөйлесуге ашықпын. Барлық адамдармен сөйлесіп, танысуға, ондайға. Мен әрбір тақырыпқа, әрбір адаммен сөйлесіп. Асхат, екі Асхат, Жаннат, Айдана, не болып кетті біздің эфиріміз? Қабат деген эфирлік уақытымыз шектеулі болып жатыр, құрметті көрермен. Қазір енді өздері сөйлесе жатар. Асхат нақты шешімін ертең білейік, өйткені өзіңізге де уақыт болсын. Ертерек келгеніңізде ортаға шығаруға мүмкіндік болатын еді, сондықтан құрметті көрермен, күні ертең сағат 12:00-де Еуразия бірінші арнасында сіздермен кездесеміз. Бірге болайық.